Үчінші күні Галилеяның Кана шәһәрчігінде никах тойы олды. Исаның анасы о ерде еді. Исанен шегіртлерді тойға чағырылған еділер. Шарап біткен сон, Исаның анасы оңа, оларда шарап қалмаған дей. Иса оңа, қадын, бұ бішім ішімізде кел, менің вақыт саатым да келмеді дей. О вақыт анасы қызметчілерге, о, сізге не айтса, оны япыңыз дей. О ерде еудилерінің елалланув адеті үчін, әр бірі 8-12 қопқа суф сылдырған 6 дане таш савут бар еді. Иса қызметчілерге, савутларыны суфға толдырыңыз дей. Олар савутларыны четлеріне же толдыралар. Сон Иса оларға, «Энді чомучлап алыңыз да той башына алып барыңыз» дей. Олар ойле де япты. Той башы шарап олған суфны ічіп бақты. Шарап қайдан келгенін о білмейді. Тек суфны чекіп келген қызметчілер біледі. Той башы Киевны чағырып оңа, «Эркез башта яқшы шарапны қоя, ве мусафырлер ічіп тойған сон ярамайжа сойыны бере. Сен исе яқшы шарапны шу вақытқа же сақлап тұтқансың» дей. Иса бұны Галилеяның Кана шәһәрчігінде япты. Бұшей оның ажайып белгілерінің башы олды. Бойле о, өз шүретіні көстерді, ве шегіртлері оңа иман еттілер.